Алматыдағы Іле алатауында сел жүрді. Тасқынның қуатты болған соншалық су толқындарының биіктігі шамамен 1-1,5 метрге дейін көтерілген. Бұл туралы арнамызға Темірлан Зауров есімді азамат телефон арқылы хабарлады. Оның айтуынша сол маңдағы Радуга аталатын жазғы лагерді кеше су шайып кеткен. Абырой болғанда лагерде балалар болмаған. Зардап шеккендер де жоқ дейді куәгер. Ол табиғат апатын сол бойда өзінің ұялы телефонына түсіріп алған. Айтуынша Іле алатауының бас жағында тағы бір лагерь бар екен. Онда мыңға жуық бала демалып жатқан көрінеді. Болған жайға алаңдаған ата-аналар сел жүрген жерге лезде жеткен. Бастапқыда төтенше жағдайлар қызметінің екі техникасы ғана төбе көрсетіпті. Ал бүгін олар жұмыстарын күшейткен.